Kalaysızlar, batırlar, patolog koyudan şaşamayın. 40 günde milyon boydak pop bosun rekord çarabız. İki adamlar jasay alat, bırak yürüt almayın. 73 doğur jau otur. 40 günde, taza 40 günde. Son için milyon tenge. Milyon tenge tutmasın. Ay sayın değerliydi. Milyon tenge. Sağlık yürütpen de, negizgi men de adam özün kalağın jasay alat. Siz rekord jarğımız gelse, jaralatınızda senimde olsanız, gelesi 44-ші ағымға біз тағы рекорд жаратындарды іздейміз. Тендерме 40 күнде миллионның 40 қадамы бар. Сол қадамды алып алдым. Сол қадамдар арқылы рекордтарды бағындырдым. Ой келді ма? Жасап көру керек. Өмір бойы өкініп өткенмін. Басын басталды ма? Аяғына дейін бір нәтиже шығару керек. Рекорд жарғандардың барлығына біз беруге дайынбыз. Жан-жағымызға үлгі болыңыздар. Миллиондар бағындыруға бізге келіңіздер. Assalamu alaikum, Kazak eli, kalaysızlar, batırlar. Biz rekord çarudan, patolog koyudan şaşamayız. Bugün keremet rekordlardan biri. 73 doğur 40 günde jardı. 40 günde milyon. Biz milyondardı 70-80%'a deyin jarudu körsettik. Şimdi doğur men. Biz ay sayın özümüzge kelgen adamlarga milyon tengelik grant berudemiz. Kim köp en doğur orındaydı, art kılıp jawap ketedi. Bizde bugün keremet, suhbat, azamat degen jigitter negizine krasavchik bolatın tağı da dalildep jatır. Azamat degender pısık bolatın, skorstar mıhtı bolatın. Azamat, hoş geldin. Hoş gördük. Aha. Kalaysın, at jönüngdü toluk, jäne kay qaladan keldin? Esim Azamat Muratbekoğlu. Kızılorda oblısında dünyaya kelgem. Aha. Osı Astana qalasında 8 жылдай болды оқумен, жұмыспен жүргеніме. Аха, қай жылғысың? 1998 жылғымын. 98. Иә. 25-ке келдің ғой, иә? Берса келемін. Аха. Семья жағдайым? Бойдақпын. Бойдақ. Бойдақ болып осындай рекорд жарып отырсың. Шүкір. Кім үшін енді? Жанталас не үшін? Жанталас бірінші өзім үшін, өзімнің болашағым үшін ғой. Бәрінде. Ата-анам үшін. Барлық жағдайларым жасап дегендей. Болашағымды ойлап. Ахай, қайтадан бастасақ. Тендер жасағаны қайдан көрдің және қалай шешім шығарып келдің? Өйткені көбісі қарайды, шешім шығара алмайды. Тендер жасаған өз тендер саласында өзім ағам жұмыс істейді. Сон естіп жүрдім, жұмыс жасап жатқан. Аха. Былай. Сосын офисқа тоже бардым бір рет. Бұйтты оқуға келмес бұрын бір ай бұрын бардым, көрдім. Бізде жүр ғой, иә? Иә. Аха. Көрдім, қалай жұмыс жүріп жатқанын көрсетті. Сосын айттым, үйретесіз ба деп. Сосын айтты сразу. Осында даму орталығы бар. Солар оқытады, солардан көр деді. Мұнбатыр даму орталығынан шынымен де эксперттерден как положено үйреніп шық деп түсіндірді ғой. Иә, оқуды ал, мен оны неғыламаймын деп. Үйрет, қалай деді. Осылар оқытады, солардан оқу ал деді ғой. Кей адамдар жасай алады, бірақ үйрете алмайды. Ондай адамдар көп көрдім. Үйрен, маманнан үйренген дұрыс. Иә, маманнан үйрен деп айтты. Аха. Сосын мен ойланып келейін деп бір ай кетіп қалған шығар екі ортада. Одан оқумен, стажировкамен Алматыға кетіп қалдым. Аха. Одан келдім, ағам үйленетін болды, ауылда болдым, сонымен где-то бір ай болды. Келдім, сосын қайтты уақыт болды, ешқандай кедергі жоқ. Аха. Сосын орталыққа хабарласып жазылып. Керемет. Шешімді бірден шығара алдың, олай түсіндің, шешім шығардың да? Иә, шешім негізі шыққан. Жаңағы оқуымды реттеп алайын, тойды реттеп алайын дедім да. Уақыт кетіріп алдым негізі. Біраз уақыт өткізіп алдым. Иә. Бірақ шешім қабылданып қойған тұғын. Нақты тендерге дейін қандай саламен айналыстың? Бизнесте хабарың бар ма? Қандай да бір бизнесте алып сатқан, қандай да бір нәрсе жүрген? Жалпы бизнес саласында болмаған өзім. Жоқ, болған студент кезімде жаңағы қолдан шар істеп, үрлеп, сондай сатқан кезім болған енді. Ол бірақ ұзаққа бармады. Аха. Табыс тауып келе жаттым, бірақ ол үшін. Бұл негізгі бірінші бизнесім деп айтса болады. Ең алғаш студент кезде болған енді. Одан кейін өзім мамандықпен жұмыс істедім ғой негізінде. Қараңызшы, шынымен де 73 доллар жауып отыр. 40 күнде, таза 40 күн. Бірінші қай кезде бастадыңдар? 6-шы 6-шы майда басады. 6-шы май не 16-шы июнь күні шілде. Маусым. А.
16 маусым күні біз итог шығардық. 73 доллар міне шығарып қойдық. 73 долларды басын асықпай көрсетейік. Қараңыз, бірінші күннен бастап 40 күннің ішінде 73 долларды апарып жауып тастаған. Негізі ұтқан долларлардың саны қанша? Ұтқан долларларым 16-сы күнгіде 79 болған. Негізі долларлар әлі де келіп жатыр. Жапқан 73, е? Иә. Біз жапқанмен есептейміз, қараңыз. Ұтып алды. Заказчикке шықты, согласовать етті, товарды алды, жеткізді, одан кейін келді де ноутбугінде акт жапты. Акт жап дегеніміз екі кнопканы басып, утвердить деген жіберіп қалсақ, заказчик қабылдайды. Сол үшін миллион теңге. Бұл ай сайын берілуде, миллион теңге. Енді Азамат, бұрын сонда миллионды тауып көр дегенімен менің әлі күмәнім бар. Өйткені алғашқы бизнесі. Бұл жерден енді долларлардың саны көп болғанымен суммасы аз. Қазір мен оны дәлдеп беремін. Азамат, мынау саған. Құтты болсын. Рахмет. Шынымен де бұл трамплин болсын. Қазір мен бір нәрсе түсіндіріп берейінші. Ары кетсе ең көп доллардың бағасы қанша сомасы? Ең көп 50 мыңдай. 50 мың. Средний 20, 15-20 мың, не? Иә. Қараңызшы, бұл 73 доллар, бұл 40 күнде. Енді 12-ге көбейтіңіз, 12 айға көбейтіңіз, 500 доллар деп есептейік. 500 доллар средний 50 мың теңге немесе 40 мың теңге маржамен есептейік. Өйткені сіз ұсақ түйекке қатысып жүре бермейсіз бір жылдың ішінде. 40 мың теңге маржамен есептеңіз 20 миллион таза пайда. Бұл математикаға салудың қажет жоқ. Шынымен де бұны жасап жүргендер қаншама? Бұл айтқанда рисковать етпей, жай ғана қарапайым сумалар. Ал екінші 68 доллар. Оны да шығарып қояйық. 68 доллар 300 мың, 200 мың, енді 400-ге жақын сумалары бар. Ол миллионнан былай да асырып тастады, бірақ негізгі миллионды алмай кетті. Өйткені бұл жігіт Азамат ұсақ түйекпен жетіп алды. Бұл жерде дәлел ұсақ түйекпен де негізгімен де адам өзінің қалағын жасай алады. Түсіндіре алдым ба? Сол үшін Азамат красавчик, шынымен де бұл рекорд болып тұр бізде. Бұрын соңды болмаған рекордтардың бірі. 92 доллар рекорд бар, бұл O-Market деген болған. O-Market деген мысалы, заказ шыға келеді, жай ғана бір заявка басып қалсаң, доллар түсе береді. А мына жерде сен өзің іздеп тұрып заявка бересің, және оның итогын күтесің, одан кейін барып жеткізесің. Бұл рекорд. Сонымен де алғашқы рекордты жардың. Егер сіз рекорд жарғыңыз келсе, жара алатыныңызға сенімді болсаңыз, төменге комментарияға өз ойыңызды жаза кетсеңіз. Енді келдің, қалай болды соны айтшы? Алғашқы келе салған кезде миллион теңгені алам деген сезім болды ма? Миллионды ойнатылатын мүлдем естімедім оны алдында. Сол бірінші салыққа қатысқан кезде естідім, тоже миллион берілетінін осындай санына қарап. Аха. Содан ой қалыптасты, осы миллионды алам деген мақсат қойдым. Шүкір, жеттік. Принцип болды ма миллион алам деген? Принцип болды. Сол үшін ғана долларлардың санына көп акцент қойған сияқтысыз. Иә. Шынымен де кез келген адам принцип қою керек деп ойлаймын. Жету керек. Мәселе ақша емес, вообще принцип. Адамды өзі принцип апарады қай жерге. Енді ең алғашқы долларлардың неден бастадың, қалай жаптың деген сияқты. Енді ең алғашында бұл есептесек, қараңыз, күніне бір 4-5 доллар жапқансың. Енді жұмыс күндерімен есептесе. Бұған қалай скор қоя алдың? Ең алғашында жаңаға 6 май күні басталды деп. Одан праздниктер болды, 7-сі, 8-сі, 9-сі деп, субботы воскресеньесі, где-то бір аптадай жүріп қалдық, жаңағы портал істемейді, одан ақша салу керек, тариф қосу керек, оның бәрімен где-то бір аптадай кетіп қалдық, негізі уақыт. Содан кейін басында договорларға заявка берген кезде кішкене қорқынышпен, күніне бір 10-15 заявка жібересің, қорқып оның өзінде қалай болады екенін білмейсің, әлі ұтып көрмеген. Алғашқылар келіп жатыр, долларлар жиналып жатыр уже. Содан қызыл жасыл долларлар сияқты болып келіп тұр. Келіп жатыр, сонымен 30-ға ма таяды. Сонымен уже заявка беруді тоқтаттым да. Осылар кішкене бір жауап алайыншы деп. Содан бірінші күн, екінші күн жайлап, басында 2 доллар, 3 доллар, содан күніне қосыла бастады. Содан уже нені түсінгеннен кейін жүйені ары қарай жүйелеп алдық.
Нақты. Автопилот қажасап алдың ғой. Тик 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 деп жабу үйрен, иә? Ә, өзі үйренгеннен кейін өзі белгілі бір жиіп қалыптасады. Аха. Мынанша уақытта жаңағы договорлар жабуға уақыт кетеді. Одан бөлек заявка беретін уақыты. Аха. Акт жабатын уақыт оның өзінің бір белгілі бір жүйемен құраса, оның бәрі шешеді. Куратордың көмегі қаншалықты бұл жерде? Әрине, куратордың көмегі өте қатты дейді, өйткені 73 түрлі адаммен сөйлесіп қой. Ол жерде түрлі жағдайлар болады. Біреуі оңай шешіледі, кейбіреулері кішкене қиындау болады. Оның бәрінде кураторлардан сұрайсың. Басында акт қалай жіберу керек, оның бәрінде білген жоқпын. Кураторлар көмектесті. Осындай көрсетіп, мындай жағдай болған, оны былай шештік деген сияқты сұрап, айтып өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп солай. Бұл негізгі ортаның көмегі шешімді бірден тауып беріп отыр да? Иә, шешімдердің бірнеше жолын көрсетіп береді. Аха. Былай жасасаң, былай болады, былай жасасаң, былай болады. Былай жасасаң, плюсқа кетесің. Мыңбатыр даму орталығының ішінде жүрдім. Астана қаласы Мыңбатыр. Талпа адам жүр. Иә. Қандай көмек ол жерде? Бұл көмек өте көп болды, өйткені кураторлардан бөлек ол жерде жаңағы тәжірибелі мамандар да жұмыс жасайды сол офиста. Аха. Солардан ақыл кеңес сұраймыз. Олардың жаңағы договор оттым, осынша маржа көрдім деген сияқты болады. 400, 500, 900 көрдім деп сол кезде мотивация аласың кәдімгідей. Сол ортада жүрсең. Сенің жасайын деп жүргенде жасап кеткен, алайын деп жүрген жерінен алып кеткен, апарайын деп жүрген заказшыңа жауап кеткен адамдар жүр. Иә. Просто солардың үлгісін өзіңе көшіре бересің. Иә, айтады олар. Мына жаққа лаж болса барма, кірме. Мына жақта ақша тез келеді. Налардан кішкене тез шешіледі деген сияқты. Айт өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп отырады. Бұл айтқанда бір мың сұрақтың шешімі бір жерден шешіліп тұр, тек қана қозғалып отырсын. Иә. Қорқыныш тез сейілді ме? Қорқыныш сейілді, соң жағында өзі басында қорқыныш болған, кейіннен өзі көзді жұмып тұрып кіре бересің. Примерно мен ойлап тұрмын, сен ит қуалайтын жағдайға түс. Солай ма? Басыңа маза кетіп, әншілер не істеп жүр, вайн кіммен кім үйленіп жатыр деген нәрсені ұмыттың ғой. Мүлдем ешкімге хабарласпау. Телевизор қарау, бірдеңке көріп отыру деген нәрсе. Ит қуалау деген қалай? Бала күніңізде ит қуалаған кез болды ма? Ауылда. Ит қуалаған кезде қарамайсың. Забор, колючий. 3 метр жерге секіріп шығып кетуге дайынсың. Тура сондай состояние ол. Қаншалықты договор көбейеді, соншалықты қимыл қаптайды. Ақша жоқ, таба алмаймын деген нәрсе жоқ. Адамның жанын чүт-чүт қыссаң табады. Мысалы, вообще ақшаны қайдан алдың? Енді осыншама договорға по-любому ақша керек қой. Курс барысы бар, оның өзіне ақша керек. Оның бәрін қайдан алып қалай келді? Мен қарыз алдым, шын айтайын. Оқуым төлеп берді ағам, өзімнің туған ағам. Бізде жүрген ағам ба? Жоқ, жоқ. А, басқа. Өзімнің туған ағам. Аха. Негізі сол осы жұмыс жасап жүргенде айтқан, жалпы бизнес саласына барсай деген сияқты. Аха. Сонымен бастасаң, тендерден баста деген сияқты айтқан негізі. Басыма ой салған өзім туған ағам бар, сол айтты. Жаңағы көп те қаражат қажет етпейді. Содан үйренсең, көп опыт алып шығасың деп. Аха. Содан келдік. Сол кісі көмектесті басында қаржы жағынан. Оборотқа қанша ақша керек болды? Осы неше договор жаптың, соның барлығына қанша оборот қажет болды? И бірінен кейін бірін айландырдың ба, или общий ақша тауып бәрін жаптың ба, қалай істедің? Басында бір общий бір негіз бір 200-300 бұдай шығар, одан кейін соны айналдырдық қой, сол ақша. Бірінен кейін бір түсіп отырды ма? Түскенше жауып отырдым енді. Ең жылдам договор жапқан кезде ақша түскен уақытын айтыңыз. Ақша түскен? Аха. Жаптың, шот қара қалдың, ақша түскен. Сары договор келді, сонымен звондады маған заказчик. Осында сенде 2 күн бар. 2 күнде, әлі сары договор ғой, мен оны ашқан да жоқпын. 2 күнде, если товарды әкеліп үлгерсең, басқа қала, Түркістанда ма? Аха. Мен саған ақшаны сразу түсіріп беремін деді. Аха. Сонымен сол бір күнде шешілді сол. Апарып жеткіздің ақша түсті. Товарды жеткіздім. Сосын счет фактура акт жібердім. Аха. Ақшаны сол күні жіберді. Жіберіп қойды, бірақ кешкісін жіберді, 5-де ертеңіне таңертең түсті ақша. Керемет, яғни бір ақ күнде ғой. Иә. Орта есеппен 10-15 күн. Сіздің кеткеніңіз, қараңыз, былай істейсіз, формула қалай бізде? 10-15 договорды жібересіз. 10-15 договор маржасымен келе жатады, яғни пайызымен. 20 мың, 50 мың, 100 мың, 200 мың, 500 мың, 800 мың деген сияқты.
Абырот часовой механизм деп атайды бұны. Часовой механизм. Яғни, мынау кеткен кезде мына жағы келе жатады. Даже 20 кетіп, 17-сі плюс шу минуспен келе жатса да қалып жағдай. Шу минуспен келе жатса да қалып жағдай. Бұл опыт. Оны жай ғана минусқа жібермейміз. А біз қорқамыз ғой, минусқа кеткен кемейді анау. Сан бір 40-50 мың теңге минус кетіп қалды. Түк емес. Бұл зато мына жақтан еселеп қайтып келеді. А оны минусқа жібермеу үшін біз A'dan Y'a deyin zerttep sayımız ol tabarda, odan geyin bunu 45 ret satalamız. Tündür aldın mı? Tuğra osu jağdayda azamat kaytalauda. Bizde 70-80% osu jasaydı. Bu jıldıkpen ölçe görük. Tabıs negizde jıldıkpen. Mine koyduk, jılga 50 milyon de koyamız misal. Sredine bizde Mınbata dam ortalığın sifiri. E, ortasında tappa ol mükün. 3-cü kvartalda, 4-cü kvartalda eselep jeru mükün. Sol kezde serp desterimen birgip jetu mükün. Bizdin Мынбатыр даму орталығының негізгі стратегиясы келген кезде әр адам басына цифр қоямыз. Аха. Бір жылға қанша деп қойдым? Бір жылға 50 дедік. 50 миллион. 50 миллион. Сенің бар ма енді? Сенім бар. 73 доллардан кейін ішінен уже ниша дейміз ғой, ниша анықтаған шығарсың. Ниша анықтап қалды, бірақ басқа салада өзім көрінгенді өзім білмейтін. Негізі ол сен негізі түсіне алмай қалдың негізі. Пытырлатып өтіп кеттің де. Енді мен лайфқа қып айтып берейін. Осының ішінен жақсы маржа қал дегендер бар ғой, 1-ге 1, 1-ге 2, 3 деген. Вот соларды поискпен іздейсің. Ат жөнімен поискпен іздейсің де Қазақстан бойынша жеткізуге мүмкіндік ашасың. Бір жерде мысалы 300 штук сұрап тұрады, бір жерде 1000 штук, бір жерде 70 штук, бір жерде 10 штук деген сияқты. Осыны поискпен Қазақстанның 20 қаласы емін-еркін сұрап тұр. Әртүрлі бағамен. И соның өзін нишаға анықтап аласың. Оның ішінен сөйтіп сөйтіп ниша. Өзі тендер былай жасалады. 1000, 1000-нан 100, 100-ден бір 10 ниша. 10 ниша жағдайын жасатады адам. Түсіндір алдың ғой? Иә. Бұл как лайфхак болсын, енді оны түсіндің ғой, бірақ сонда да бұл көбінесе пытырлат жүре береді де, бұл негізгіден ниша құрай бермейді. Сол үшін бұрынғы өткен опыттың барлығын нишаға қайтадан айландыр. Көп затты білдім. Аха. Ақша табуға болатын. Просто ол заттарда конкуренция көп та, сол үшін мен жаңа бір неше ойлағым келеді да, сол үшін таптым ба дегенде көбінесе айта бермей таба алдым деп. Анализ жасап зерттеп өтіп кеттің ғой ең басты. Иә. Ең главный осы, көбісі сол кіріп кетуден қорқады да. Біз сол үшін сүңгіп кеттейміз, одан кейін барып қалай шығатынымды өзім жасай аламын. Керемет. Миллион теңге құтты болсын. Рахмет. Тағы да. Шынымен де бізде ең алғашқы біз жеребе тастап ойнатып жіберген болатынбыз. Екіншісі екі адам бірдей 48 доллардан жапқан алдыңғыда көрсеткен болатынбыз. Бірдей 48 ақ жауып тұр. Осы жолы 73 доллар ақ таза. 68 доллар екінші орын ақ таза. Үшінші орын 65 доллар. Келесі 44-ші ағымға біз тағы рекорд жаратындарды іздейміз. Ол сіз болуыңыз мүмкін. Жыл сайын олимпиада сайын рекорд жанры. Шынымен де адам жасағанда адам жасайды дейді. Просто азамат жасағанды біреу көрсе, соны қайталай алу керек. Принцип соны бағындырам деген. Тура сол сіз болсаңыз төменде номер тұр. Комментарий, пікіріңіз сол жерге де қалдырсаңыз болады. Немесе номерде сілтемеде тұр. Сол сілтемені басып, хат жазып қалдырсаңыз, мен сізге шаблондар дайындап беремін. Қалай жету керек екен. Тендермен 40 күнде миллионның 40 қадамы бар. Сол қадамды алып алыңыз. Сол қадамдар арқылы рекордтарды бағындырасыз. Бізде ай сайын, апта сайын рекордтар бағындырды. Азамат, шынымен де қуаныштым. Енді жас болсаң да бас болып, біраз адамның басындағы стереотипін жоя алдым. Бұл өте маңызды. Өйткені көп қоғамда қазір адамдар естиді, бірақ жасай алмайды. Ақпаратты флешка сияқты сақтайды, бірақ шығара алмайды. Сол үшін әр кезде бөліс. Әрине. 50 миллионға жету оңай нәрсе емес. Бұл екінің бірінің қолынан келе бермейтін нәрсе. Сол үшін бөлісесің, неғұрлым өзіңнен шығарасың, соғұрлым көп жеңіске жетесің. Шынымен де осындай жеңістерің көп болсын, миллиондарды бағындырып жүре бер. Енді шешім шығара алмай жүрген адамдарға не деуші едің? Бізді қарайды. Екі жыл қарап жүргендер бар, өтірік емес. Бір жыл қарап жүргендер бар. Ұзақ шешім шығаратындар бар. Оларға не істеу керек? Тез кіріп кету үшін. Бір күйіп жанып алды, резко маман болып алды. Сол күшті ма, или ұзақ ойланып шешім шығарған жақсы ма? Енді көп ойлана бергеннен алдына таңдау келді ғой, енді ойланып жүр. Если ой келді ма, жасап көру керек. Өмір бойы өкініп өткеннен істеп көр,
Егер сен өзіңдікі болса, сен көп нәрсе, көп биік белестерді бағындыра аласың. Главный жасап аяғына дейін жеткізу керек. Жарты жолға дейін тоқтап қалмау керек. Мысалға бастап, басын бастап, жарты жолда менкемес екен деп кетіп қалатындар көп қой. Басын басталды ма, аяғына дейін бір нәтиже шығару керек. Хоть минусқа болсын, нәтиже шығару керек. Нәтиже шығарғаннан кейін сенде уже тәжірибе қалыптасады. Уже сен дамисың адами тұрғыдан көп. Опыт қымбаталады, жақсы төлейді. Өз-өздеріңізге инвестиция дейді ғой. Ол жағынан ойланбай қойыңыздар. Ол өзін ақтап шығады. Тендер саласында жасамасаңыз да ол кез келген жерден шығады. Ертең болашақта алдыңыздан. Ойлануға қажет жоқ. Ой келді ме, жасау керек. Керемет, шынымен де. Енді мотивация деп ойлаймын. 25-ке енді толатын жігіттен бойдақ қыздар болса, шынымен. Астына қалдырып қоямыз, номерін де керек болса. Енді керемет, бірақ өзіңнің номерінде ешкімге бермеуге тырысамыз. Енді барлығы сұрайды бізде, ана 50 миллион минустан шыққан кісі болды, қаншама нәрсе жасады. Мазасын алады да қайта-қайта, қалай істедіңіз, қалай істедіңіз. Енді қалай істеген айтып берді, қопарды. Тек қана шынымен де әрекет. Орталықта боламын ғой. Орталыққа келіңіздер, айтам. Астана қаласы Мұнбатырда боласың. Иә. Иә, Астана қаласы Мұнбатыр даму орталығында болады. Келіп, кез келген сұрақтарыңызды қойып алсаңыздар болады. Бірақ жалып кетуім мүмкін. Бізде 50 миллион минустан шыққан кісі де Астана қаласында Мұнбатырда жүрген. Екінің бірі келіп алады да қасына, қалай шықтыңыз, қалай шықтыңыз. Бір күні жынданып кетті ғой енді. Мен тырнағыммен тас қопардым деді де. Естейтін, ол кісі тырнағыммен тас қопарды. Өйткені ол энергияны бір көтеріп алып, бір жетіп алатын кезеңдер болды. Вот соған дейін апарып тастау керек. Сол үшін красавчик, енді өзім риза болып тұрмын енді. Бұл миға сыймайтын нәрсе негізі, 73 договорды жабу деген. Бірақ жасай алды. Керемет результат. Азамат, өзіңе сәттілік. Биылғы қойған 50 миллион цифрыңа жет. Келесі жылы шілденің бірінде соны біз интервью қайтан шығарып отырайық. Құдай қаласа. Уәде ғой? Уәде. Иә. Сіздерге де берді, қолдап қойыңыздар. Бір жылда 50 миллионға нөлден бастаған ағасынан оқуға ақша алып, қарызданып жүріп, анау-мынау бастап кетіп, кірісіп кетіп, зато миллион теңгені бізден бонус қып алып кетуде. Сіздер жасай аласыз. Бастағы стереотип жойыңыз. Басқа жақтан оқып, білмеймін, бір договор жаба алмай отырмын, ана істей алмай отырмын, мына істей алмай отырмын дейді. Бізде тек қана осы жолы средний статистика 70 адам болды ма бізде? 70 адам 640 договор жапқан, ойлаңыз, 640 договор. 30-40 договор дегендер кәдімгі жетеді. Өйткені біз жарыс жасаймыз, біз кәдімгідей конкуренциядан өтіп кету жолдарын қарастырамыз. Біз ерекшелену, біз басқаша ойлау стратегиясын қалыптастырамыз. Осыны бір қалыптастырған адам 50 миллионға емін-еркін жетеді. Тек қана сәттілік. Соңғы енді айтып жіберсең жаңағы, шынымен де жастар немесе тағы да бір қоғамдар болуы мүмкін. Не тілеп қоясың? Мұнбатыр даму орталығына не тілеп өзің бір тілегің болса? Тілек көп алғыс білдіремін даму орталығына, өйткені сабақтарда өте ұнады өзіме. Жүйелі түрде ұйымдастырылған. Бұның өзі көп көмек, шынын айтқанда. Аборатқа салуға, алға қадам жасауға деген. Аха. Табыстарыңыз еселене берсін. Аха. Сәттілік тілеймін. Болды. Берші шынын. Миллион теңге бұл ең маңызды цифр болып тұр қазір. Бірақ шынымен де рекорд жарғандарының барлығына біз беруге дайынбыз. Және келіп бұны өзіңіз бағындырып бізден бонус қылуға да беруге дайынбыз. Шынымен де қайтарымсыз грант деген бар бізде. Бұл миллион теңге. Қайтарылатын грант деген бар. Инвестиция 3 миллион теңге. Одан кейін 10 миллион теңгеден жоғары. Бұл Мұнбатыр даму орталығында жүріп, бізбен бірге қызмет етіп, бізбен бірге өз жұмысын жалғастырып жүрген адамдарға әркезде беріліп отырады. Инвестицияны біз әркезде беруге дайынбыз. И трамплин үшін, мотивация үшін бұны бонусқа да беруге дайынбыз. Егер сіз соны жасай алсаңыз. Аман болыңыздар, сау болыңыздар. Азамат, саған сәттілік. Рахмет сіздерге де. Баршаңызға сәттілік. Осындай жас болса да бас болып, біреуге үлгі болып, бастарыңыздағы стереотипті жоюға үлес қосып жүре беріңіздер. Жан-жағыңызға үлгі болыңыздар. Миллиондар бағындыруға бізге келіңіздер. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, табысты күндеріңіз көп болсын. Баршаңызға сәттілік.